Сирия мәселесін реттеуге арналған Астана процесінде қол жеткізілген уағдаластықтар жүзеге асырылып жатыр. Бүгінде Шам елінде қақтығыстар азайып, гуманитарлық ахуалы жақсарған. Түркия Идлиб провинциясындағы деэскалация аймағында бітімді қадағалау үшін алғашқы бақылау пунктін орнатты. Бұл туралы елдің қарулы күштері бас штабы мәлімдеді құжатта. Түркия Сирияда бітім орнатуға кепіл мемлекеттің бірі ретінде өз міндеттемелерін орындап келеді делінген. Жалпы Анадолы елі аталған аймақта үш тұрақты база мен 40 бақылау пунктін орнатпақ. Айта кетейін, 9 қазанда түрік әскері Идлибте әскери операция бастайтыны жайлы мәлімдеген еді. Сонда яқы Ракка қаласы содырлардан азат етіліп, оларға қарсы коалиция жеңіс туын желбіретті. Бұған дейін Мосул, Пальмира қалалары ланкестерден азат етіліп, Дейр-эз-Зордың 3 жылдық қоршауы бұзылған болатын. Алайда сарапшылар тоқ мейілсіп, бөрікті аспанға лақтыруға әлі ерте деп отыр. Слабость и неспособность отразить натиск. Олар өздерінің әлсіз екенін түсініп, коалиция басшылығында америкалықтардың тұрғанымен Сирия армиясына Ресейдің көмек беретінін ұғынып, ланкестік қимылдарын өзге араб мемлекеттерінде Европада немесе ақышта жалғастыратынын анық аңғартты. Бірақ дәл осындай халифат қайтадан құрылмайтыны мәлім. Бұл кезең олар үшін толық аяқталды. Соған қарамастан содырлар өз мақсатына жету үшін басқа да айла тәсілдерді қолданатын болады.